Амансыздар ма? Эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Райна Асланбек. Бүгін мынандай материалдар бар. Міне осылай осы жерден, мінекей осылай кесілді, міне. Мінекей көрдіңіз бе, мінекей. Тепсе темір үзетін жасында Қымбатбектің сол аяғының басын пойыз жаншы өтіп, тек өкшесі ғана қалған. 6 жыл бұрын сағаттап тұрған вагондардың астынан өтпек болғанда. Не істейді? Көпір жоқ. Темір жол өткелдеріне байланысты арнайы репортаж. Жасыратын жоқ, мен өзімде үйленген кезде біз ешқандай ресторан ішінде болған жоқ, ауылда палатканың ішінде жасағанбыз. Енді тойлар палаткада өтпейді. Енді кейбір тойда шашуға кәмпит емес, теңге, телефон лақтырады. Қауіпті жолға көпір салып беру олардың міндеті емес әрине. Тек жетімге сөмке алып берген екі жастың әрекетімен параллель қойсақ. Баспасөз қызметінің хабарлауынша, бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналса тұрақты комитетінің төрағасы Ли Чанчжоумен кездесті. Ли Чанчжоу Қазақстан президентіне құрмет көрсеткен үшін ризашылық білдіріп, Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің сәлемін жеткізді. Төраға Си Цзиньпин, сізді мемлекетті басқару ісінде өз көзқарасы бар. Өзара қарым-қатынасымыздың стратегиялық маңызын терең түсінетін, тәжірибесі мол, саясаткер ретінде жоғары бағалайды. Сондықтан екі елдің көшбасшылар арасында өте маңызды келіссөздер өтті. Сіздің еліңіз бізге жақсы дос, сіз де байланыстарымыздың дамуына зор үлес қосып отырсыз деген Ли Чанчжоу. Қазақстан президенті екі ел арасындағы егемендік құқықтарды өзара құрметтеуге, айнымас халықаралық қағидаттарға және өзара тиімді ынтымақтастықты дамуға негізделген достық байланыстарды атап өтті. Шын мәнінде біздің елдер арасындағы қарым-қатынас жөнінде маңызды іргелі келісімдер жасалды. Біздің елдеріміздің қарым-қатынасы мәңгілік стратегиялық сипатта, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналысы тұрақты комитетінің төрағасы Ли Чанчжоу мен парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин кездесті. Осы аптада президенттің қызметіне кіріскеніне 100 күн толды. Кісі қай мәселеде сабырлы ғой салмақты, ешқашан өзінің эмоциясын көрсетпейді ғой. Ешқандай, мен жаңа айтып тұрғаным сол ғой, жаңа бектер көрік, сергек сезім бектер көрік сабырлы дейді. Қасым-Жомарт Кемелұлы қандай парламент қабырғасында заң жобаларын талқылау кезінде қаншама депутаттар тарапынан өткір сұрақтар қойылып, немесе осы қызу пікірталас болып жатқан кезде ол кісі ешбір депутаттың сөзін пікірін бөліп, немесе оны тоқтатып, я болмаса сенат төрағасы ретінде өзінің қызметін асыра пайдаланған уақытын біз көрген жоқпыз. 100 күнге орай біз тоқталатын деталь. Баспасөз хатшысы Берік Уәлидің хабарлауынша, президент бір уақытта бірнеше кітапты оқи береді. Мемлекет басшысының жұмыс столында жатқан бірнеше тілдегі кітаптардың арасында Жүсіп Баласағұнның Құтты білігі бар екен. Ал Нұрлытай Үркімбайдың Құтты білік жайлы түркі әлемінің Хас Хаджибы мақаласында нақты мысалдар келтірген. Ей әкім, халықтың сенде үш түрлі ақысы бар. Сен солардың ақысын төле, сүйтіп өз жаныңды жәбірден азат ет. Оның біріншісі ақшаның нарқын көтеру, яғни ақша құрамындағы алтын мен күмістің үлесін арттыру және оның төмендеп кетпеуін қадағалау. Екіншісі ел үшін пайдасы зор, әрі сенімді, берікте әділ заңдар шығар. Халық сенен осындай әрекеттерді күтеді. Үшіншіден ел ішін және жолдарды қарақшылар мен кісі өлтірушілерден тазала. Ел тыныштығын қамтамасыз ете біл. Ал жоғары атқарушы биліктегі ауыс түйіске келсе, қайталаудың қажет жоқ шығар. Олардың Twitter парақшасында сипатталғанына орай, олар да Құтты білікті оқыған немесе оқиды деген ой келеді. Жүсіп Баласағұн Құтты білікті 1069-1070 жылдарда Баласағұн қаласында бастап, 18 айдың ішінде Қашқар қаласында аяқтаған. Дастаннан тағы бір үзінді: «Дүйетемін десең бәрін біле бір, өзіңді өзің дүзе, халқың дүзелер. Ел пайдасын үшін менен түсінде, өз пайдаң бар ел пайдасы ішінде». Дегенмен біздің уақытта тіршілігі мамыражай мемлекет деген. Кеше полицейлер Парижде өткен сары желеттердің наразылық акциясына қатысқандардың 137-сін тұтқындап, шерушілерді қуып таратты. Тіпті көз жасауратқыш газ қолданды. Шараға демонстранттардан көп, яғни 7,5 мың полиция қызметкері қатысты. Сары жилет кигендер қозғалысы жанар жағармай бағасының өсуіне байланысты былтыр қарашада басталған болатын. Апта сайын өткен наразылық шеруі
көктемге дейін ұласқан. Сары жилеттілер президент Эммануэль Макронды қарапайым азаматтардың мүддесіне бейжай қарайды деп жазғырады. Олар Макронды кейбір салық түрлерін қысқартуға және билікті орталықсыздандыруға байланысты біраз шараларға келісуге мәжбүр етті. Гонконгте де кезекті наразылық шеру өтті. Полиция онда да көз жасаурататын газ қолданды. Шеруге қатысушылар бұл жолы да Қытайдың арнайы әкімшілік ауданының басшылығына көңілдері толмайтындарын жеткізді. Акция Гонконгтың батысындағы Туэнмун ауданында өткен. Шерушілер қоқыс жәшігін жаққан, жаңғыз сұйығы бар бөтелкелер лақтырған. Шеру кезінде Туэнмун ауданындағы дүкендер жабылып, станциядағы вандализм салдарынан пойыздар тоқтаған. Алматы облысында теміржол өткелінде болған жан түршігерлік апат. Өткелде тұрып қалған автобусты жүрдек пойыз соғып, шопыр мерт болды. Екеуі бала, үш жолаушы зардап шеккенін естідік. Кейін тұрғындар көпір деп айғайлағанымен жұртпен кездескен Қарасай ауданының әкімі Жандарбек Далабаев дәп қазір пойыз өтетін көпір салынбайтынын хабарлады. Бұл жауапқа ел қанағаттанбайды әрине. Өздерінің сөзімен айтсақ, 7 жыл бұрын көпір саламыз деген уәде берілген. Бірақ дүйсенбіде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі қызметінде отырған Роман Склярда бір жыл уақыт керек деген. Адамдар теміржол өткеліндегі көлік қозғалысын реттемейді деп жол полициясына да наразы. Жалпы елімізде жол ережесіне пысқырмайтын жүргізуші көп, өте көп. Жолдағы кісі өлімінің көптігі дәлел. Ал жолаушы таситын шопырлардың жүйткейтіні тіпті шошындырады. Апат деген секундтың шаруасы екенін білмейтін неғылған адамдар дейсің. Оның үстіне кәдімгі көшеде перпендикуляр тұрып қалса, жүргізушілер бірін-бірі сыбар, бірақ тоқтайды ғой. Ал темір жолда пойыз қалай тоқтайды? Заң алдында бәрі бірдей деген ұраннан, біреулердің жоғарырақ екенін көріп отырғаннан ба, жол ережесін бұзу әдетке айналған. Бірақ адам өмірінен қымбат не бар? Дегенмен шағым алғандағы оқиға аяқ астынан болған жоқ. Жұрттың мойын тамырлары білеуленіп ашуланғанына онысы несі дей алмайсың. Амангелді Сейтқанның сараптамасы. Пойыз тараған. Бұл апта бойы есімізден кетпей қойған ауыр көрініс. Өткен жексенбі, Ақсеңгір шамалған теміржол өткелі. Кешкі қарбалас кептелген көлік. Кенет теміржолдың үстінде тұрған автобусты жүйткіген пойыз соғып өтті. Жойқын соққыдан жолаушылар көлігінің түгі қалмады. Пойыздың жылдамдығы сонша автобусты 200 метрге дейін сүйреп кеткен. Сол сәтте көліктің ішінде қаншадан болғаны нақты белгісіз. Бірақ апаттан аман қалған Қайратбектің айтуынша, жолаушылардың көбі сыртқа қашып үлгерген. Өйткені алыста келе жатқан пойызды көре сала, жүргізуші арт кесікті ашқан. Ал автобус өткелдің үстінде көп уақыт кептеліп тұрған. Мүмкіндік ешқандай болмады. Мүмкіндік болмады. Артқа да жүре алмайды. Алдыға да жүре алмайды. Мүмкіндік жоқ ода. Автобус да естіліп тұрды. Пойыздың сигналы. Пойыздың дауысы естілгенмен автобус жүргізушісінің неге амал қылмағанын жауаптылардан сұрадық. Оның барлығы видеода жүр ғой. Қалай кептеліс болып тұрғанын. Пойызға қызыл барлығын дежурный по переезду барлығын өзінің қолынан келген істеді. Пойыз экстренне берді. Анықтап қарасаңыз, апат кезінде шлагбаум толық жабылмағанын байқайсыз. Өйткені өткелде бәрі автоматты түрде жұмыс істейді дейді теміржолшылар. Бірінші сигнал жанады, 30 секундтан кейін темір көтеріледі. Ол сигналға қарамаған автобус үстіне шығып кеткен ғой, түсінің ба? Сол кезде шлагбаумда темір де өсіп қалған ғой. Автобустан шыға алмай қалған көлік жүргізушісі сол жерде көз жұмды. Ал бір әйел мен оның 3 және 5 жастағы екі қызы ауыр жараланды. Оқиғаға кім кінәлі? Кінәрат неден? Оған қатысты қазір тергеу басталды. Бірақ жергілікті халық сол түні-ақ оқиға орнына жиналды. Өтетін адам мына жаққа өте алмаймыз, уақытында да өте алмаймыз. Мынадан жанымыз қиналды біздің зарымызды естіп. Халық шулаған кезде ел алдына аудан әкімі шықты. Ол түн ішінде түк істей алмайтынын айтты. Сондықтан тұрғындарды көпір мәселесін келесі күні шешуге шақырды. Ал ертесіне аймаққа жолға жауаптылар түгел жиналды. Осы бәлемен жылдан бері қаншама адамның өлімі болды. Қаншама переезд аварияда. Сол жерге постоянно гаилар тұрсын. Облыс әкімінің орынбасары осыған дейін неге салынбағанын былай түсіндірді. Облыс тарапынан осы соңғы 2 жылда шу көтеріп республикада 4 рет қат жолдадық. Мынаны тезірек развязка салу керек, көпір салу керек осын, түзету керек. Енді кешегі шудан кейін деп тайғайға бастық біз. Міне менің хаттарым бәрін ала келдім. Көрсетемін, мен осы кегелі өзім бір хат жібердім. Мен бір сағатта тоспас едім дайын болса. Мен созайын деп сіздерді созып отырған жоқ. Оның жөні бар, жоспары бар. Ол көпір.
проектісі болу керек, экспертизадан өту керек. Қазір бірінші қаражат проектіге бөлінеді, екінші экспертизадан өткіземіз. Соның өзі екі шойда бітірсек, ол үлкен жұмыс. Апта басында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі болып тұрған Роман Скляр былай деді. Безусловно, на данном участке необходимо строить. Әрине, ол өткелге көпір салу керек. Әйтсе де ол үшін сол аумақтағы 70 үй мен 2 жанар жағармай бекетін сүру қажет. Бұл бюджетке үлкен шығын. Сондықтан біз қазір көпірді басқа жерден салуды және құрылысты келесі жылы бастауды жоспарлап отырмыз. Көпірдің жобалау мерзімі шамамен 3-4 ай болады. Ауыл ақсақалдары бір көпірді салу үшін бір жыл ойланудың қажеті не дейді. Олар тіпті өздері зерттеп, жобасында сызған, көпірдің уақытында салыну үшін көмектесуге де әзір. Ол онша қымбат емес жаңаға. Көп болса бір 20 үйді алады, басқа жолдың бәрі дұрыс болады. Бірақ Қазавтожол өкілдері де бұл аймаққа көпір салу оңай жұмыс емес деп шықты. Өйткені Қарағанды мен Нұрсұлтаннан келетін көліктердің Алматыға кіріп шығатын жалғыз жолы осы. Сондықтан нағыз кептеліс құрылыс басталғанда болуы мүмкін. Осы жерден күніге республиканың маңызды жолдан 11,000-12,000 машина, ал жергілікті жол станция Алматы Чамалған Ұзынағаш жолымен 10,000 машина жүреді. Шамалған өзінде 30,000 халық тұрады. Сол халық салып жатқан кезде халықты қалай жолмен жүргіземін? Аймақтың ойғырын жақсы білетін ақсақалдар ауылға күнде келе бермейтін шенділерге темір жолдың маңайын аралатып көпір салуға ыңғайлы орындарды көрсетті. Уақытша айналма жол салуға болатын бірнеше бағыттарды да ұсынды. Апаттан кейін тура бір апта өтті, бірақ мұнда ештеңе болмағандай. Пойыздар да, көліктер де, тіпті жаяу жүргіншілер де өткелден бұрынғыша өтіп жатыр. Мамандардың айтуынша осы теміржол арқылы бір күнде 65 пойыз өтеді екен. Ал әр пойыз өткен сайын мына шлагбаум 5-10 минутқа жабылады. Сонда бір күнде автокөліктердің жолы қанша сағат жабық тұратын өзіңіз есептей беріңіз. Міне, соған шыдамаған жүргізушілер дәл осылай сигнал беріп, мына жолдан тезірек өтіп кетуге тырысады. Біз айтып болғанша бір ереже бұзылды. Қайталап қараңыз. Мына көлік шлагбаум ашылмай жатып жүріп кетті. Мұндай жағдайлар күніне мыңдап болады дейді тұрғындар. Соңғы 5 жылдың ішінде қанша адам қайтыс болды мына жерде? 7-8 адам, 5 жылдың ішінде 7-8 адам қайтыс болды. Жанымыз шүберекке тиіп отырамыз. Қорғанбыз ба, балаларымыз аман келсе екен деп. Апта бойы қоғамда қызу талқыланған теміржол көпірі тек Шамалған халқының ғана бас ауруы емес. Өйткені елімізде автомобиль және теміржолдардың мыңнан астам қиылысы бар. Солардың көбінде осы жағдай. Мәселен, бұл Іле ауданындағы Жетіген Байсерке теміржол өткелі. Бұл жерменде күніне 50-60 пойыз өтеді екен. Сондықтан таңертең және кешкілік мына жерде ұзын сонар кептеліс болады. Осындағы жүргізушілердің көпірді талап етіп келе жатқанына да көп жылдан асқан. Мысалы, 1978 жылы осы жерде ірі апаттың алдын аламын деп өткел кезекшісі өз өмірінде қиған. Оған арнайы ескерткіште орнатылған. Содан бері 41 жыл уақыт өтті. Бірақ көпір мәселесі әлі күнге шешімін таппай келеді. Шамалғандағы апатты көрген бұл жақтың халқы жауаптылардан бізді де ұмытпасыншы деп сәлем айтып жатты. Мост жасау керек негізі. Алдындағы Шамалғандан енді мүмкін алдын алу керек деп ойлаймын. Өткелдегі қауіпсіздікке халық алаңдаулы. Өйткені соңғы 2 жылда осындай өткелдерде 9 жол көлік оқиғасы болған. 2 адам қаза тауып, 20 адам жараланған. Биыл 8 айдың өзінде 6 апат болып, 1 адам қаза тапқан, 15 адам жарақат алған. Ал 2017 жылы Маңғыстау облысында тепловоз 13 адамдық «Газель» маркалы көлікті соғып, 9 адам мерт болған еді. Қоғам қайраткері Мұрат Әбеновтің сөзінше, темір жолдағы осындай өткелдер туралы 2011 жылы бекітілген ереже бар. Заңда да осы ережелерде мындай нәрсе бар. Жылына бір рет кемінде жергілікті әкімшілік темір жолмен бірге осындай өтпелдер тексеру керек. Және олар талапқа сәйкес келмесе, қауіпсіздік мәселесіне дұрыс жауап бермесе, онда оған шешім қабылдау керек. Мысалы, ол жасалмаған біз көріп тұрмыз. Видеоға түсіріп, бір WhatsApp-қа салған. Дәл осындай кезде ондай видео болмағанда, қазір қайтадан автокөлік жүргізушісі айтты болады да, қайтадан көпір салмас еді.
қайтыс болған автобус жүргізушінің отбасы әлі қара жамылып отыр. 40 жастағы азаматтың артында 4 баласы қалды. Сол күні ауыр жарақат алған Елвира Жәнібекова мен оның 5 және 3 жастағы қыздарының жағдайы әлі де ауыр. Жұма күні аудандық ауруханадан қалалық ауруханаға ауыстырылған, бірақ дәрігерлер халдерінің қиын екенін айтады. Көпшілік апта бойы көпір үшін күрессе, олар өмір үшін күресіп жатыр. Ал тұрғындар өздері қанды өткел атап кеткен мына жолға заңды өткелдің тезірек салынғанын қалайды. Амангел Сейтхан, апта. Тағы бір мысал келтіреміз. Қарағанды облысындағы Атасу кенті мен Мұқажан Жұмажанов атындағы ауылдың арасын темір жол бөліп жатыр. Осы аралықтан күнде жүздеген адам жаяу қатынайды. Көпір салынбағандықтан тұрғындар шойын жолдан жанын шүберекке түйіп өтуге мәжбүр. Әсіресе аудан орталығындағы мектепке баратын баласы үшін жұрт қатты алаңдайды. Кейде қаз қатар тізілген вагондар стансада сағаттап тұруы мүмкін. Ондай кезде шаруасына асыққан тұрғындардың вагонның астынан өтуден басқа амалы жоқ. Жергілікті халықтың айтуынша осы күнге дейін темір жолдан ондаған адам жарақат алып, көпшілігі мүгедек болып қалған. Елімізде техногендік сипаттағы болуы мүмкін апаттар туралы алдын ала дабыл қағыла ма? Бас прокурордың орынбасарынан сұрап едік, иә дейді. Алматы облысында болған апат туралы да алдын ала ескерткенбіз дейді. Демек атқарушы билік апаттардың алдын алуға асықпайды, аса мән бермейді. Соңында пеш жағушы кінәлі болып шығып жатады. Қарағанды облысы Шахан кентінде 5 қабатты үйдің жылыту қазандығы жарылып, 9 адам мерт болғанда құрылған комиссия апатқа сол үйдің пеш жағушысын кінәлі деп тапқаны мәлім. Ол жоғалып кетіп кейін үсік шалған мәйіті даладан табылған. Айтпақшы, Шаханда қалалық қазандық салынып жатыр. 10 адам құрбан болған оқиғадан кейін. Тақырып бойынша арнайы материалда Ержан Қалымбайұлы дайындады. Атасу кентінің іргесіндегі теміржол өткелі үстінде сағаттап тұратын жүк пойыздары халықтың ағырын шығарған. Сондықтан асыққандар мен төзімі таусылғандар кейде басын қатерге тігеді екен. Жұмыс қасық білетесің. Қаншама жұмыскерлер осы кезде кешігеді. Мынадай жасөспірім балалар астынан өтіп атады. Мен білетін 5-6 адам бар осы жолдан зардап шеккен. Тепсе темір үзетін жасында темір жол бойында мертіккендердің бірі Қымбатбек Байсейтов сол аяғының басын пойыз жаншып кетіп, тек өкшесі ғана қалған. Міне осылай осы жерден, мінекей осылай кесілді, мінекей көрдіңіз бе, мінекей. Қымбатбек осыдан 6 жыл бұрын сағаттап тұрған вагондардың астынан өтпек болады. Дәл сол сәтте пойыз жүріп кетіп, мұны қалпақша ұшырады. Бір жігіттер кеп жаңағы жәрдемдесіп, содан мені бар ғой, өздері полностью алып шықтым деген уақытта мынау аяғым қалып қойды мен. Ненің астында, пойыздың астында, дөңгелегінде пойыздың. Содан үстінен өтіп кетті. Содан аяқ кесіліп, мінекей қазір кешейін бар ғой, кем болып қалдым осылай. Теміржол өткелінде пойыздардың ұзақ уақыт тұратыны аздай, сағаттап маневр жасайды. Вагондарын ерсілі қарсылы сүйреп, дәл өткелдің үстінде іріктеу жұмыстарын жүргізеді. Онысы тағы нағыз тіршілік қызғыз қайнайтын уақытта, яғни таңертең түсте және кешке жасалады. Маневр жасағанда мына кезде 1,5 сағат тұрамыз. Машиналар қаптап алау жақта тұрады. Жарсан ол неге дейін тұрады. Сонда машиналар асығып бірін-бірі өтеміз дейді. Енді ол мына кезге бірдеме керек. Сосын әлгі бір скорый пойыз бар, тоқтамайтын апроход. Қытайдікі ма бірдеме контейнер бар. Сондай пойыздар өтеді, байқамай қаламыз олар. Сондай осы жерге бір мәселе болу керек. Мосты ма салсын сол. Біздің жарты өміріміз перейіп өтті. Жарты өміріміз. Шыны керек ол. Енді ол бала шаға бар, ол пойыз вагон жібере салатта ана жақта маневр қалып қояды. Оның үстінен маневр жасатқанда ар жақтан пойыз келіп жатады. Ол үкіметтің несі шығар енді біз. Бірақ самде міне жабылды тағы. Қыстың күні ақ қар, көк мұзда бұл жерден өту тіпті қиындайды екен. Жол тайғанақ, оның үстіне ұзақ күткеннен тоңып қаламыз дейді тұрғындар. Балалардың балғын көңілдерінде үрей жиі торлайды. Пойыз өткен кезде астынан қалып қоямыз ба деп кейде қорқамыз. Мына жерде пойыз көп тұрды. Одан кейін тағы да 1 сағат күтіп тұрдым. Ол жерде жазда сөйте 100 вагон арқалап жүрдім. Пойыздың астынан өтетін кездерің бола ма? Жоқ, мамамыз рұқсат. Анау жүріп кетсе. Мен кішкене өткем. Мен кішкене өттім. Неге өттім? Себебі өзі ағатай өткіз жерде пойыз көп тұрды. Ата-аналар мектеппен балабақшаға баратын балаларын көбіне өткелден өздері жетектеп өткізіп салып, кешке алдардан күтіп алады. Атасу кентінің шет жағын басып өтетін мынау теміржол өткелінен өту тұрғындардың басты проблемасының бірі. Күніне 30-дай састап өтеді. Кейбірі тіпті сағаттап тұрады.
ал аса жылдамдықпен өтетін жүк пойыздары жүрген сайын ата-аналардың алаңы күшейеді. Үйден шыға алмаймыз, баламен или басқа шаруамен жүргенде олар өздерімен кетеді. Кейбірде бізге айғайлап жатады, балаларыңызға неге қадағаламайсыздар, вагон пойыз бас кете жалдады, үйттен бүйтті деп. Садиктің балалары бар бізде, садиктан қалып жатамыз, соғыс үшін тұрамыз, сосын бізге ұрысы ренжіп жатады. 8:30 уже все болды, біз балабақша жабылады, а уақытында неге әкелмейсіз? Мен біз вагонның үстінен секіріп өтеміз бе, әлде астына түсеміз бе? Как сможем, солай әкелеміз. Өткелдің кезекшілерінің де жұмысы ауыр. Шлагбаум жабылған сәтте маңайдағы әрбір адамның қимылын қалт етпей қадағалауға тура келеді. Бұл жерде, например, мұн жақтан 12 состав, ар жақтан 12, кейбірде ол жерден көбейіп кетеді. Мұн жақтан кейбірде 24 болып кетеді, көп жүреді. Бұл жерде основном Бейнеуден, Шұбаркөл көмір, Жезқазғаннан конденсат көмір, сосын тағы руда қаражалдан. Сосын мұн жақтан ылғи паражняк нелер кетеді. Тоже жүк кетеді Атырауға дейін, Бейнеуге дейін, Қызылорда, осын техникаларды өтеді. Темір жол өткелінің қаупы жылдар бойы жүр болып келеді. Әсіресе жолдың арғы бетіндегі Мұқажан Жұмажанов және Көктал ауылы тұрғындарының орталыққа қатынауы қиын. Кеңес одағы тұсында көтерілген көпір салу мәселесі тәуелсіздік жылдарында шешілмеді. Баяғыда салынады. Баяғыда үкімет уақытында сол уақытта осы ауылды түсіруін. Көпір сол уақытта саламыз деген. Одан кейін үкімет жоқ қалды, одан кейін бәрі жоқ қалды, бітті қалды. Абырой болып тұрады бұл жерде. Қорқамыз. Кешегі жағдайдан кейін. Жаңарқа ауданы әкімдігі бұл мәселеге қатысты Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясына жыл сайын халықтың шағымын жеткізіп, ұсыныс хат жолдайды екен. Ал олар болса, көпір салуға жағдайлары жоқ екенін айтып, жауап жазудан жалықпайтын көрінеді. Темір жолдан 50 метр жердің бәрі темір жолдың иелігіндегі жерлер. Біздің ауданның иелігінде емес, темір жолдың иелігінде. Сондықтан да біз ол жерге коммуналдық меншікте емес, ол біздің жерімізге жатпайды аудан жеріне. Хабарласамыз, ұсыныс жасаймыз, иә. Ұсыныс жасап отырамыз, бірақ та ол кісілер қаржының жетіспеушілігіне байланысты деп бізге кейін хабар сондай хабарлар береді. Өйткені аудандық бюджетте ондай қомақты қаржы бөлуге бізде ондай қаржы жоқ. Шамамен. Шамамен біз шамамен 100 миллионнан артық деп ойлаймын. Қазақстан темір жолына мәселенің мән-жайын білу үшін апта басында арнайы хабарласып, талаптары бойынша ресми хат жазғанбыз. Басында жақсы деген ишара танытқан ұлттық компания жеме-жемге келгенде ұлттық мәселеге немқұрайлы қарайтынын көрсетіп, басшылығы жауап беруден ат тонын ала қашты. Тиісті органдар мен компаниялардың жауапсыздығы апаттардың басты себебі. Бас прокуратураның өзі техногендік қауіпті жерлерге қатысты өкілетті органдарға алдын ала ескерткен екен. Оның ішінде атышулы шамалған темір жол өткелі де бар. Бұл участок бұның алдында қаралған, осындай қауіпті жағдай бар екенін анықталған, ондай ұсыныс енгізілген. Елімізде адам өмірі мен қауіпсіздігіне деген немқұрайлықтың бұл бір фактісі ғана. Белгілі саясаттанушы Ерлан Сайыров, халқымыз өте аз, сондықтан бізге әрбір адамның өмірі қымбат, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек дейді. Биыл 2019 жылы 15 мыңдай жол апаты болған, содан 7 мыңнан астам қайтыс болған. Бұл мынау кейбір елдерде азамат соғыс болса, мысалы үшін осыншама адам қайтыс болмайтын шығар деп ойлаймын. А бұның барлығын ішкі істер министрлігі, мынау жүргізушілердің өздері кінәлі дейді, олай емес. Ол инфрақұрылымға байланысты, жолға байланысты, көпірге байланысты кешегі. Ол шамалғандағы көпір тек қана бір жағы, осыншама техногенді проблема біздің елімізде қаншама әлі ашылмай тұрған, көрсетілмей тұрған. Техногендік апатқа тиісті органдар мен компаниялар, жалпы тұтас қоғам жаңаша көзқараспен қарауы тиіс. Ал халық болса, өз қауіпсіздігін әрдайым талап етуі керек. Ержан Қалымбайұлы, Жанболат Қобдабай, Олжас Берікбаев, апта. Орал қаласында қоқыс полигоны үздіксіз жанып жатыр. Көк түтінге тұншыққан жұрттың әбден берекесі қашты. Тұрмыстық қаттық қалдықтар алаңы қалада небәрі 3 шақырым жерде орналасқан. Шыдамы таусылған халық қала әкімімен кездесіп, полигонды тез арада жабуды талап етті. Негізі түтіннің бұрқырап жатқанына 5 жыл. Өртенген күл қоқысты сөндіреміз, биогаз өндіреміз деп бірнеше кәсіпорын бастап көрген, бірақ рұқсат алмады. Лық толған полигон сол күйі бықсып жатыр. Жалпы батыстағы қалалар қоқысқа батқандай, облыстағы Ақсай қаласының көшелерде күл қоқыстан көз ашпай қалды. Іргесінде атақты Қарашығанақ кен орны орналасқан 40 мыңнан аса тұрғыны бар моноқаланың билігі жағдайды реттей алмай отыр. Ақтөбеде де бір жылдан асты сол жағдай. Тақырыптың бір тармағы қалдықты сорттап тастамайтынымыз, одан әрі өндірістік көлемде сұрыптап қайта өңдемейтініміз жайлы, қоқыс полигондарының стандартқа сай келмейтіні туралы талай мәтін жаздық. Мидағы қоқысты тазартпай, болмайды-ау деп аяқтайтынбыз.
тұтынған қызметтің ақысын төлеу міндетіне ат үсті қарау мен коммуналдық шаруашылықтардың тұралағанына дейін жалғасатын проблеманы Орал мен Ақтөбе мысалында Ардақ Мұратқызы баяндайды. Қаладағы қоқыс полигонында жағдай үнемі осындай. Қатты қалдық бірде бықсып, бірде түгел жанып, соңы өртке ұласады. Жылдағы жыр осы. Алайда жергілікті билік ескі полигонды жаба алмай, не басқа аумаққа көшіре алмай, мәселені шеше алмай келеді. Жаз шықса, қаланы көк түтін тұмшалайды. Қоқыс алаңы 25 жылға есептеліп салынған, бірақ оның пайдаланылғанына 40 жылдан асып барады. Әсіресе полигонға таяқ тастам жерде орналасқан Зачаган кентінің тұрғындарына қиын. Балаларымыз ауру болама деп қорқады. Кештен бастап таңертеңге дейін түтін, таңертеңнен әбетке шейін түтін, қазір де өзіңіз сезіп тұрсыздар. Мынау ауаны қарасаңыз бұлыңғырланып тұр, иіс бар. Біздің подъездеріміз, мына кіреберіс дәліз дейді ғой, сол түтінге кәдімгідей иіс сіңіп қалған. И бір күні, құдай салмасын, балконы есік терезесі ашылып қалған бір кісі оянбай қалады. Құрттай балаларға уал ғой. Қыста жанады. Мына жаңбыр құйып тұрады кейде. Жаңбыр құйып тұрғанда жанып тұрады. Ол қалай жаңбыр құйып тұрғанда ол қалай өзіме өзі жанады ол деген. Оны көшіру керек вообще. Мына Систун қараның ар жағында орындар көп қой. Күл қоқыстың көлемі 6 миллион текше метрден асып кеткен. Жылдар бойы қат-қабат болып жиналған қалдық нығыздалып, торф, яғни тезекке айналған. Қысы жазы бықсып жана береді. Мәселені шешудің бірден бір жолы топырақты тегістеу. Арнайы мамандарды шақырып, қазір облыстық басқармамен бірлесе отырып, сол полигонды рекультивация жасап, жаңа күл қоқыстарды жабу мәселесін жобалық сметалық құжаттамасын жасауға жұмыстанып жатырмыз. Мамандар өткенде келді, аумағын көрді. Нақты уақыты біріншіден қазір қаржы бөлмегеннен айта алмай тұрмын. Но біз келесі жылдың басында, егер де проект жұмыстарын бастайтын болсақ, сонда уақытын айтыламыз. Түйткілдің тағы бір сылтауы тұрғындар ақша төлемейді дейді қала басшылығы. Коммуналдық мекеме тұрмыстық қалдықтар тарифін 50%-ға көтеруді талап етіп отыр. Тұрғындар берешегі 150 миллион теңгеге жеткен. Қазір мекеме айына 500-600 борышкерді сотқа беріп жатыр. Оралда қоқыс шығару бағасы кісі басына 197 теңге. Талап етіп отқан тарифіміз ол 280-285 шамасында. Тарифті көтерген жағдайда біз ең біріншіден мына қазіргі біздің техникамызды, мусоровоздарды жаңарту ең біріншіден жоспарда тұр. Себебі техникамыздың 80% ескіріп, қазіргі таңда ауыстыруды талап етіп тұр. Екіншіден бұл біздің жүргізушілер мен жұмысшылардың жалақысын көтеру. Ақсайда да тазалық ақсап тұр. Әлемге әйгілі, елдегі газдың 40% өндіретін қарашығына кен орнының іргесіндегі қала күл қоқысқа көміліп жатыр. Қалдық жәшіктерін айналасы 3 айлап тазартылмаған. Бар мәселе былтыр тұрмыстық қалдық шығаратын кәсіпорын шығынға батып, жұмысын тоқтатудан басталған. Содан бері қала тазалығымен 4 компания айналысып көрген, бірақ бірде біреуі бұл істі дөңгелете алмай отыр. Қалыптасқан жағдайда тұрғындар экологиялық апатқа теңіп, дабыл қағуда. Көптен бері мен осы қоқыс жиналмай жатыр бізде. Ана басқа ауылдарда өртенген жағдайда болды. Жаңағы тышқан, крыс, құрттар шығып жатыр. Иісі деген енді терезелерді аша алмай отыр. Ақшасын уақытында төлеп жатырмыз. Бір жыл бұрын төлеп қоямыз жылдың басында, например. Ақтөбе қаласында қоқыс полигонына айналғандай, тұрғындар соңғы бірнеше аптадан бері тұрмыстық қалдықтың уақытында жиналмай жатқанын айтып шағымданды. Мұнда да себеп тазалыққа жауапты 3 компанияның бірі жұмысын тоқтатқан. Сондай халықтың 60% төлемді уақытылы төлемейді екен. Қазір Ақтөбеде қоқыс шығаруға арналған тариф бір адамға 104 теңге. Бұл елдегі ең төменгі баға. Беспорядок ужасный, конечно. Мына балықты көріп тұрсыздар, сұмдық қой. Балалар алаңы бар ана жерде, ал мұнда қоқыс ыбырсып жатыр. Тәртіпке келтіру керек қой. В общем, не знаю. Я очень, например, жалею о той организации, которую вот убрали. Оралға қайта оралсақ, қазір полигонда ресейліктер зерттеп жатыр. Ал осыдан 2 жыл бұрын Экспо 2017 алаңында фин компаниясымен келісім жасалған еді. Олар қоқысты қайта өңдейміз, биогаз өндіреміз деп уәде етті. Алайда қалдықтан ақша жасайтын шетелдіктер біздің қоқыс жарамсыз дейді. Биогазы жанып кеткен. Сондықтан әзірге жаңа қалдықты тек сұрыптаумен айналысады. Өртті сөндіруге олар да қауқарсыз. Ал полигонды пайдалану мерзімі 2025 жылға дейін ұзартылды. Демек түтінге тұншыққан тұрғындарға әлі сонша уақыт шыдауға тура келеді. Демек олар сұрғылт реңі онсыз да басым тіршілікте дүниеде бар басқа бояуларды көре алмайды. Өткені барлығы сұр. Ардақ Мұратқызы, Жақсыбек Кемал, Апта. Ешқашан менде бала көп, проблема да көп. Маған көмектесіңдер деген емеспін. Жоқ, бір ретін табуға тырысам. 11 баласын жалғыз өзі асырап отырған Зинеш есімді әйелдің
Тенгриньюз порталына берген сұхбатына. Иә, көп балалы отбасылар мемлекет қамқорлығында болуы керек, оған ешкімнің таласы жоқ деп ойлаймын. Таласы болса, болмауы тиіс. Әр берген соң баланың көп болғаны мемлекет қауіпсіздігімен қабысатын дүние. Мәселе әр тараптың, биліктің де, әрбір отбасы, әрбір адамның да өзінің жауапкершілігіндегі дүниені уақытында істеуінде, бар мүмкіндіктің пайдаланылуында және әр жағдайды жеке қарап, шешім шығаруда шығар. Өзіне тиесіліні алу дұрыс, бірақ ең әуелі мен маған деу. Осы жеті баланы жолдасымыз екеуміз өмір бақи еңбек етіп, киіндіріп-шіндіріп, жеті баланы жеті семья болып, қазіргі жастарға көпшілік көрсеткіз болып, бағалам қазіргі өкіметіміздің жақсы саясаты еңбек етсін, еңбек етсі бәрі болып, балаларды өсіріп жеткізсін. Ата-ананың басын көбі бұл-бұл құс апа сияқты еңбек ету керек, баланы жеткізу керек деген принциппен өмір сүреді. Бұл тіпті аксиома. Дегенмен соңғы уақытта бір топ көп балалана баспана беруді талап етіп, құзырлы министрлікке баруды жиілетті. Жұмада олар министрлер үйінің алдында тағы жиналды. Алдында біреуі секрем деп сес көрсеткен. Көп балалы аналардың ашуы қатты, ымыраға келу былай тұрсын, тіпті бір-бірін тыңдамай айқайға басып жатқаны мына бейне кадрлар айғақтайды. Талабы кезек күтпей баспана алу. Заңсыз, сондықтан біз әлде де айтатынбыз. Біз ол кісілермен тағы да кездесеміз. Жанұя орталығына шақырамыз. Ал үйді кезекпен беру, себебі 47600 адам кезекте тұр. Олар заңды күнделікті күтіп отыр. Наразы топтың талабына қатысты билік өкілдері көп балалы аналардың бұл әрекеті заңсыз дейді. Мемлекет баспана мәселесін шешудің бірнеше жолын ұсынып отыр. Сондықтан пәтер осы бағдарламалар аясында ғана беріледі. Кішкене сабырлық сақтау керек. Мына жерден қол жетімді болмаса, бақытты отбасынан онда мына жалға берілетін үйлерді біз 3 жылдың ішінде толығымен қамтып беруге дайынбыз. Жазда оңтүстік өңірде мемлекет тарапынан берілетін атаулы әлеуметтік көмекті алу үшін әдейі ажырасу фактілері көбейгені мәлім. Мұндай әрекет үшін заң алдында жауап беретіндері айтылғасын ойланып қалған. Қазіргі таңда көп бел алып жатқан мәселе ол ажырасу барысында біз күйеуімізбен ешқандай қарым-қатынасымыз нашар емес, бірақ мемлекеттен қандай да бір көмек алу мақсатында деген ойын ашып айтып, заңдық көмекке жүгініп келетін адамдар болады. Әдейі ажырасу фактісіне орай жоғары сот төрағасы Жақып Асанов атана міндетінен қашатындарды жауапқа тарту керек. Анау мынау дейтіні жоқ, бұл кәдімгі алаяқтық деді. Жетпейді, болмайды десең, ешкімге болмайды. Істемеймін деген адамға миллиондап проценті оған аз деп айтады. Істеу керек, жұмыс істеу керек, бір нәрседен бастау керек. Біз ең негізгісі масылдық пенен еріншектікке, жалқаулыққа бармауымыз керек. Белгілі блогер, президент жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі Айгүл Орынбек Facebook парақшасында бір оймен бөлісіпті. Үзінді келтірейік. Көп ұлтты елміз, өзге ұлттар мемлекеттен неге үй сұрамайды? Алаңда неге кілең қазақтың әйелдері жүр үй сұрап? Өткенде анау 12 мүшесі сау болып тұрып, мостан секіріп өлмекші еркек басымен. Неге өзге ұлттардың әйелдері шықпайды осылай? Осы сұрақтарды өзіме қойып жүргеніме бір жылдай болыпты. Зерделеуге біздегі өзбек, түрік, тәжік, әзірбайжан ұлттарын алдым. Біздің елде сонау 1954 жылдан тұрады екен. Олар еңбекқор, балаларда нан табар. Олар қара жұмыстан қашпайды. Бастарында 3-4 үйден бар. Базарлардың барлығында осылар тұрады. Бұларға мемлекеттің 5-10 тиыны керек емес. Дегенмен алдымен өз жауапкершілігі туралы ойлайтын қазақ әйелі көп. Өткенде Тенгриньюз порталы 11 баласы бар Зейнеш есімді көп балалы ана туралы фоторепортаж дайындады. Тағдырдың жазуымен балаларын өзі асырап отырған ол қазір Нұрсұлтанда тұрады. Әйелдің тіршілігі боямасыз сипатталған. Бейнелеп айтқанда шекесі шылқып жүрген жоқ. Дегенмен ол қатыгез болып кетпеген. Жыланбайды, ешкімді қарғап сілемейді. Зейнештің сөзін келтірейік. Мен өз балаларымды өзім асырай аламын. Мен ойбай тамақ тауып бере алмай жатырмын деп тіленіп жүретіндердің қатарынан емеспін. Сонда не үшін туасың? Аналардың бәрін талап етуі дұрыс емес. Ешқашан менде бала көп, проблема да көп, маған көмектесіңдер деген емеспін. Жоқ, бір ретін табуға тырысам. Менде егер проблемалар болса, онда ол мәселелерді өзім туғызғам. Проблеманы маған ешкім таңған жоқ. Мемлекетке немесе тағы біреулерге ренжудің реті бар ма? Бәрінде проблема бар, тіпті кәсіпкерлердің өз мәселесі, өз бас ауруы бар.
Бақыт деген ақшада емес. Бұл жолды мен өзім таңдадым. Шағым жоқ, керісінше шүкір деймін. Атқарушы билік өкілдері мемлекеттің кешенді бағдарламаларына тоқталып, әрекетсіздік дегеннің мүлдем жоқ екенін айтады. Нұрлы жер, 7-20-25 және бақытты отбасы бағдарламаларының барлығы әлеуметтік қолдауға бағытталған. Оның ішінде көпбалалы отбасыларды баспанамен қамту міндеті бар. Орындау мерзімінде белгіленген. Индира Бегайдар, Апта. Өзбекстан билігі үйлену тойлары, адам қайтыс болғанда жасалатын шаралар, мерейтойлар өткізу тәртібін бекітті. Заңды күші бар қаулы алдағы қаңтардан күшіне енеді. Мысалы, үйлену тойын өткізетіндер жергілікті өзін-өзі басқару органын бір жұма бұрын құлағдар етуі керек, немесе 2-3 жеңіл көліктен артық пайдалануға болмайды деген сияқты баптары бар. Ереже Тәжікстанда да бар. Даңғазалық пен ысырап мәселесі бізде де бар. Сосын кредит алып той жасау дәстүрі сіңіп барады. Бірақ тыйым салуға бола ма? Дәл осы мәселе бойынша тыйым бір түрлі адамды мансұқ ету көрінісі сияқты. Екінші жағынан, бұл моральдық өктемдік те тәрізді. Алайда проблема өзекті болып барады. Ілінген кілемде жас жұбайлардың есімдерін, аққу бейнелерін мақтамен өрнектеп, палаткада өткізген тойлардың фотокарточкалары жылы жымитады. Осы уақыттың тойлары ше? Қазір кейбір тойда шашуға кәмпит емес, телефон лақтырады, тіпті теңге шашады. Одан да пайдалы бір нәрсеге бермей ме дейтіндер бар. Күйгеннен айтылатынын білеміз. Әлеуметтің ашуын туғызған бір оқиғамен тұспа-тұс келсе, тіпті түсінесің. Дегенмен, қауіпті жолға көпір салып беру олардың міндеті емес тек. Тек жетімдерге сөмке таратқан екі жастың әрекетімен параллел қойсақ. Индира Бегайдардың материалы. Дидар мен Лаураның астың асылын ішіп, аттың арғымағын мініп, шалқып жүруге жағдай бар. Бірақ олар еркетота емес. Олар қайырымдылықпен айналысады және оны өмірлік мақсаты еткен. Екеуі мұқтаж адамдарға көмектесіп, ерікті болып жүрген кезде танысты, табысты шаңырақ көтерді. Бізге ең алдымен осындай қайырымдылық жасаған өте ұнайды. Біз ЗАГС-тен шыққаннан кейін ресторанға барған жоқпыз, гулянкаға барған жоқпыз. Біз мүмкіндігі шектеулі интернат мектебіне барып, дастархан жайып, сыйлық сыйлап, сол жақта солармен көңіл көтердік. Біз әр туған күнімізді ресторанда, кафеде, клубта емес, сол интернатта оқитын балалардың қасында, мүмкіндігі шектеулердің қасында көңіл көтеріп, туған күнімізді солардың қасында өткіземіз үнемі. Осылайша қомақты қаржы жұмсап, асыр салып той жасағанша балаларға бақытты сәт сыйлауды жөн санаған жас жұбайлар интернат тәрбиеленушілеріне сурет салу және жауынгерлік әдістерді меңгеруден тегін сабақ береді. Сонымен қатар жағдайы төмен отбасылардың балаларына карате, таэквондо, қол күресі бойынша үйірме ұйымдастырған. Жуырда Жезқазған қаласындағы Оңдасын Түспянов пен Айзат Асанованың да өз тойларында жетімдер мен қарттар үйіне барып, сый-сияпаттарын бергені туралы желіде видео тарады. Балаларға базарлыққа келген қалыңдықтың жылап тұрғанына дейін жұртты сүйсіндірді. Жалпы елімізде жастардың арасында тойдың орнына қайырымдылық жасау әдемі үрдіске айналып бара жатқаны байқалады. Дегенмен даңғойлық дендеп барады. Туған туыс дос-жаранның алдында абырой өсірудің жолы болып қабылданып кеткен тіптен. Атырауда байлығына мастанғандардың шашуға 50 айфон лақтырғанын да көрдік. Байдың малын байқұс қызғанады дейді. Қызғанып тұрған жоқпыз. Тек тойда байлық шашу, мал шашу ол біздің дәстүрімізде, қазақи мінезімізде бар дүние. Мысалы, Қадыр Мырза ағамыз қазақ осы деген өлеңді айтады. Қазақ осы мал менен байлықты оңды-солды шашу үшін жинаған дейді. Я ол сол жаңа сөзім бір дәлелі осы деп айтуға болады. Біз мысалы көп жағдайда үнемшіл боламыз деп сараңдықтың, жомарт боламыз деп ысырапшылдықтың ортасында бір шекарадан өтіп кетеміз. Жомарттығымызды көрсетеміз деп ысырапшылдық жасап соны білмей қаламыз. Тапқан ақшасын оңды-солды шашпай-ақ өзіне де балаларына да шағын ғана той жасаған депутат Омархан Өксікбаев байлық шашумен емес, адал іспен бәсекелескеніміз жөн дейді. Қазақта бір тағы жақсы сөз бар: көрпіңе қарап көсіл деген.
сол көрпесіне қарап көсіліп, артық жағы қарызға бармай, өзінің барыменен базар қылса батса, сол дұрыс болатын сияқты. Жатыратын жоқ, мен өзімде үйленген кезде біз ешқандай ресторан ішіне қойған жоқ, ауылда палаткының ішінде жасағанбыз. Азғантай ғана ағайынменен сол сол тойымыз көңілді өткен сияқты маған. Сөйтіп те той өткізуге болады. Омархан Өксікбаев сияқты үйлену тойын палаткада жасаған миллиондаған жұптар өмірдің небір қиындығын бірге жеңіп, қазір ұрпағының қызығын көріп отыр. Ал біздің уақытта мейрамханада дүркіретіп той жасау үшін несие алып, ақыры бір жылға жетпей ажырасып кетіп жатқан жастар өте көп. Сондықтан ойланарлық нәрсе. Ысырапшылдық мәселесін көрші өзбек елінің басшысы да көтерген еді. Шавхат Мирзиёев жұртты үйлену тойын қарапайым етіп өткізуге шақырды. Өйткені бұл елде бір тойға кем дегенде 10 мың доллар жұмсалады екен. Ал жылына Өзбекстанда 300 мың той өткізіледі. Өткен аптада Өзбекстанның Сенаты мен Олли Меджлисінің депутаттары заңдық күші бар қаулыны қарады, мақұлдады. Онда тойға шақырылатын қонақтар саны 150-ден аспау керек деп көрсетілген. Құжат 1 қаңтардан бастап күшіне енеді. Өзбекстан Республикасына бұл қаулы керек. Кейбір азаматтар тойдан кейін қарызын өтей алмай, шетелге жұмыс іздеп кетеді. Сосын көп қаржы жұмсалатын тойлардан кейін туыстардың арасында кикілжің пайда болып, қылмыс өсетінін де байқадық. Енді той өткізетін отбасы бір апта бұрын жергілікті басқармаға барып ескертуі тиіс. Жас жұбайлар серуенге шыққан кезінде олар мінетін көлік екеуден аспауы керек. Жерлеу рәсімі де 3 күннен аспайды. Осы талаптар орындалмаса, азаматтар айыппұл төлейді. Өзбек басшысы шенеуніктеріне де тойға баруға тыйым салған. Бірде бір шенеунік мені де қосқанда туған күнге үйлену тойларына бармайды. Мемлекеттік көліктерді шайхана маңында көрген күні жұмыстан шығарам және қылмыстық жауапкершілікке тартам деген. Содан бері өзбек шенеуніктерін ешкім тойда көрмепті. Шенеунікті шектеп тастап кірме деген болмайды. Оның да баласы бар, оның да жағы тойы бар. Ол тойда сонда жағы ол немене тығылып жасау керек па? Баяғыда Андроптың заманында көрпенің астында рақшет деген заман болып еді. Соған келсін бе? Бізге керегі не оның? Это на усмотрение человека. Пока нам не запретили, так как в Узбекистане. Я түйінің тыйымен тарқатылмайтыны түсінікті. Мәселе иман мен ізгілікке, рухтың жоғарылығына, байым мен өреге барып тіреледі ау. Даңғазалыққа байланысты мынадай бір штрих. Еліміздегі бала құқықтары жөніндегі уәкіл Аружан Сайын көпке үлгі көрсетті. Конференцияға 65 миллион теңге жұмсауға қарсы болған. Бұл шығында беймезгіл әрі қажетсіз деп санаймын. Мәселен, ұшақта бизнес-класспен ұшып келуге, қымбат отельдерде қондыруға, 300 адамға кешкі асқа, кофе-брейк секілділерге бюджеттен ақша жұмсалмақ. Мемлекеттік органдардан бұл қаражатты Қазақстандағы балалардың шынайы қажеттілігіне бағыттауды сұраймын. Мәселен, флешмобтарды алайық. Бір шараға 10 мың шар кетеді, ал бір шардың құны 600 теңге, яғни 6 миллион теңге көк күшті деген сөз. Ал тойларда шашудың орнына берілген айфонның орташа құны 200 мың теңге деп есептейік. Бұл 200 мың теңгеге кейбір отбасылар бірнеше ай бойы азық түлік алар еді. Үйлену тойларында құны 60 миллион болатын торт жеп, осындай қымбат көйлек киіп, шетелден жұлдыздар шақыру сәнге айналған. Алайда сіздің даңғазалықпен өткізген тойыңызға қарағанда қайырымдылыққа берген соқыр тиын құндырақ. Индира Бегайдар, Әлібек Жұмағазиев, Жасұлан Жақсай, Апта. Биыл ақын Фариза Оңғарсынованың 80 жылдығы. Осы қоңыр күзде тек театр емес, елдің мәдени, рухани өмірін елең еткізіп, Әуезов академиялық театрында Фариза спектакль қойылды. Қойылым жаңашылығымен ерекшеленді. Әрине, әр жаңа қойылым жаңалық. Десек те театр мамандары бұл қойылымның елең еткізгенін айтып жатыр. Еліміздің 5 театрынан таңдаулы 5 актер шақырылған. Сахнада заманауи техниканы қолданған. Соның нәтижесінде жарық, дыбыс, декорация түрленген. Авторы жазушы Роза Мұқанова, режиссері Фархат Молдағали, бас кейіпкерді Назгүл Қарабалина мен Ләйлә Бекназар Ханинга сомдайды. Біреудің пасықтығынан, біреудің жасық мұңынан, жүрегім мұздаған кезде, жаным сыздаған кезде мен сені саяламыз. Халық көрермен келгеннен кейін жаңа дүние көру керек. Оларға қайтадан біз жаңағыдай Фариза апайымыздың тура гримін салып, немесе сахнаға алып шықпай, біз оның ішкі жан дүниесін, оның
ішкі құрылысын, миында болып жатқан қопарылыстарды көрсету үшін оның сондай тұлға болып тұра, оған ненің жетіспегені және оның ішкі жан дүниесінде не жетпеді, қандай мазалаған сұрақтар болды, қандай шешілмей қалған жұмбақтар Фариза апамыздың өміріндегі жұмбақтарды шешуге тырыстық. Мен сені іздеймін апа, төзімім мүжілген шақта, үмітім үзілген шақта, күншілдік атқан оқтардан көзде мұң түзілген шақта. Мен сені сағындым апа. Ақын әнші Елена Әбдіқалықованың ақынға арнаған жырынан үзінді келтіре отырып, Фариза Оңғарсынованың 80 жылдығына орай жыл соңына дейін толымды материал жасау міндетін орындаймыз деймін. Біз сипаттаған Қазақстанның аптасы осындай, келесі жексенбіде жүздескенше амандық болсын.